Әлемдік Назарбаев, қырғыз режиссері Өмірзақ Толыбековтың жаңа деректі фильмі осылай аталады. Бішкекте аталған туындының тұсауы кесілді. Автордың айтуынша, фильмді қазақ елінің президенті көріп, оң бағасын берген. Кинокартинада елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жастық шағы баяндалады. Онда жолдастары болашақ президент туралы естеліктерден сыр шерткен. Фильмнің ұзақтығы 55 минут алайды. Әлемге танымал тұлғаның қызметтік өмірі осы лентаға сыйып тұр, дейді авторы. Деректі фильм Қырғызстан кинотеатрларында 17 ақпаннан көрсетіле бастайды. Қазақ елінің басшысы қырғыз тілін жақсы меңгерген, әрі мәдениеті мен дәстүрінде терең түсінеді. Нұрсұлтан Назарбаев қырғыз еліне әрқашан қамқорлық танытады. Мысалы, қазірдің өзінде Қазақстанда 3000-ға жуық қырғыз азаматы жұмыс істеп, сонда өмір сүріп жатыр. Сондықтан да біздің алғысымыз шексіз.